Қайырлы күн, достар! Біз бүгін ешқандай программаның көмегінсіз Ютубтан компьютерге видео скачать ететін боламыз. Өзімізге керекті видеоны таңдаймыз және соның төбесіндегі адресті, тышқанмен көрсетіліп тұр ғой YouTube деген жерде, сол ю әріпінің алдына, ағылшынша ю әріпінің алдына, міне, жақындатып көрсетіп тұрмын, екі S батырмасын басасыздар. Міне, екі рет S батырмасын басып, компьютерден Enter батырмасын басқанда, міне, осы бетке түсетін боласыздар және ешқандай программаның көмегінсіз видеоны жүктей аласыздар. Міне, мына жерде «Скачать» батырмасын басасыздар және сіздердің компьютерлеріңізге жүктелетін болады. Міне, видеомыз жүктеліп жатыр. Көптеген мағлұматтар, керекті ақпараттар керек болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Жүктеліп